Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 2017 жылы Қарағандыда отбасылық үлгідегі жаңа емхана қолданысқа берілмек. Бүгінде нысан құрылысы аяқталуға жақын. Бүгін төтенше жағдайлар департаменті мамандарының тактикалық дайындықтарын бақылау мақсатында қыс 2016 оқу-жаттығу шарасы өтті. Сәкен Сейфуллин атындағы Қарағанды облыстық қазақ драма театры әлемге аты әйгілі Уильям Шекспирдің «Гамлет» трагедиясын сахналады. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қаламыздағы Ержанов көшесінде жаңа емхананың құрылысы бой көтеруде. Үш қабатты ғимараттың іргетасы өткен жылы салынған болатын. Нысанның ішкі жұмыстары аяқталуға жақын. Емхана жеке кәсіпкер Дәулет Мырзағалиевтің қаражатына тұрғызылуда. Бизнесмен бұл жобаны мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында қолға алған. Бүгін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жаңа нысанның құрылыс жұмыстарымен танысып қайтты. Құрылыс алаңына келген өңір басшысы үшін ғимарат ішінде кішігірім экскурсия жасалды. Нұрмұхамбет Әбдібеков нысанның құрылыс жұмыстарымен танысып шықты. Жаңадан бой көтеріп жатқан емхананың жалпы аумағы 1200 шаршы метрді құрайды. На каждом этаже предусматривается по 12 кабинетов. Это внутренний дизайн будет. Емхананың астыңғы қабаты асхана мен техникалық бөлімге арналған. Бірінші қабатында тіркеу бөлімі мен дәрігерлер бөлмелері орналаспақ. Үш қабатты ғимаратта жедел саты да бар. Осының барлығына кәсіпкер өз қаражатынан 270 миллион теңге жұмсаған. Оған қоса 100 миллион теңгеге жаңа құрал-жабдықтар сатылып алынатын болады. 2015 году мы начали строительство этой поликлиники. Құрылыс жұмыстарын 2015 жылы бастадық. Қазір жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Барлығы да өз уақытымен жүріп жатыр. Енді алдағы көктемде жұмыстары толығымен аяқтап қолданысқа беретін боламыз. Жалпы бұл құрылысты мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірлесе отырып қолға алған болатынбыз. Отбасылық түрдегі жаңа емханада 35 кабинет жұмыс істейтін болады. 50-ге жуық адам жаңа жұмыспен қамтылмақ. Тұрғындар медициналық қызметтерді мемлекеттік тапсырыс шеңберінде тегін ала алатын болады. Значит, на сегодняшний день завершается разработка. Қазір кезде Майқұдықта автобекет орналасқан ықшамауданда жекеменшіктің қаражатына тұрғызылатын емхананың аралық құжаттары дайындалуда. Сонымен қатар қаламыздың оңтүстік шығысындағы Орбит ауданында жаңа емхана бой көтермек. Оның қазір аралық құжаттары дайындалу үстінде. Жоспар бойынша алдағы көктемде құрылыс жұмыстар басталатын болады. Осылайша жаңа ғимараттың құрылысы наурыз айында толықтай бітеді. Бүгінгі таңда 70%-ға жуық жұмыс аяқталған. Айта кету керек, нысанның ішінде мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған дәретханалар да бар. Жаңа емхана Ержанов және Ғазалиев көшесінің тұрғындарына қызмет көрсететін болады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев аймағымыздағы әлеуметтік-экономикалық даму бойынша селекторлық жиын өткізді. Қарағанды облысы соңғы 10 айда өндірістік өнім өндіруде республикада алдыңғы орынға шыққан. Жиын барысында атқарылған істер талқыланып, алдағы жоспарлар қарастырылды. Өңірде жалпы өндірілген өнім 1,5 триллион теңгені құрайды. Өткен жылмен салыстырғанда 5%-ға өскен. Ауыл шаруашылығы өнім көлемі 5,5%-ға жоғарылаған. Бұл жоба шамамен 196 миллиард теңгені құрайды. Аймағымызды дамыту бағдарламасы бойынша 300 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілген. Құрылыс саласы да 2015 жылға қарағанда 17,5%-ға көтерілді. Выросла продукция горнодобывающей. Тау-кен өндірушілер 4,1%-ға өсті, ал өнім өндірушілер машина құрылыс 73%, фармацевтика 76%, қара және түсті металлургияда жоғары көрсеткішке жетті. Сондай-ақ электрмен, газбен, бумен, ауамен жабдықтайтын кондиционердің қызметі 0,5%-ға жоғарылады. Негізінен өнім өндіруде басымдыққа ие болған Сәтбаев, Қаражал және Ұлытау аудандары, ал Приозерск мен Жаңаарқа аудандары керісінше төмен түсіп кеткен. Қарағанды облысы ауыл шаруашылығы тауарларын шығаруда 7-ші орынға табан тіреді. Поработать со статистикой. Статистикада көрсетілгендей, барлық өндірістер қалыпты жұмыс атқару қажет. Бұл жылы тағы да өсім деңгейі сақталып қалды. Келесі жылы жаппай өнім өндіруде 1,3%-ға жоғары деңгейге жеткізуге тиістіміз. Ағымдағы жылы 6000 жұмыс орны, ал жол картасы 2020 бағдарламасы мен 700 жұмыс орны сақталған. Жиын соңында Асылбек Дүйсебаев сала басшылары мен аудан қала әкімдеріне әлеуметтік экономикалық даму деңгейін сақтап, жыл аяғына дейін жоғары көрсеткіш көрсету үшін жұмыс істеуді тапсырды. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда азаматтық қорғаныс күштерінің дайындығы мен техниканың жарамдылығы тексерілді.
қыс 2016 оқу жаттығу іс-шарасы кезінде төтенше жағдайлар департаменті мамандарының тактикалық дайындықтары пысықталды. Арнайы оқу жаттығу барысын қадағалауға облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов келді. Оқу жаттығудың мақсаты қыс мезгіліндегі төтенше жағдайлардың алдын алу және жою үшін қалалық азаматтық қорғанысы жүйесінің дайындығы мен мүмкіндігінің деңгейін арттыру. Осы жылғы оқу жаттығу шарасына облысымыздың 34 техникасы мен 107 қызметкері жұмылдырылды. Облыс әкімінің орынбасары құтқару техникаларымен танысып өтті. Штаб по проведению по команду. Бүгінгі күні еліміз бойынша қыс 2016 оқу жаттығулары өтіп жатыр. Міне қаламыздан құтқару қызметінің техникаларымен және дайындықтарымен таныс болдық. Ендігі құтқарушыларға қойылатын талап кез келген уақытта кез келген жағдайға дайын болуы. Себебі биылғы қыс мезгілі суық болады деп күтілуде. Оқу жаттығу екі дайындық алаңында өтті. Бірінші алаңда құтқарушылардан жасақталған топ сап түзеп техникаларды таныстырса, екінші алаңда арнайы әзірленген сценарий бойынша мамандар құтқару жұмыстарын жүргізді. Жаттығу жоспарына сай Қарқаралы ауданынан сенбі күні бір азамат жолға шығып жоғалып кеткен. Оны іздестіру жұмыстары барысында жоғалған адам табылып, оған алғашқы көмек көрсетілді. Бүгінгі күні Қазақстан бойынша оқу жаттығулар өтіп жатыр. Қыс 2016 деген жаттығудың штабы Павлодар қаласында орналасқан, бірақ әр облыстарда, әр аймақтарда осындай жаттығуларды өткізіп көрсетіп жатырмыз. Осы жерде мына отряд экстренного реагирования дейміз, соның бүкіл құжаттарын, техникасын, адамдардың дайындығын, киімдерін көріп шықтық. Облыс әкімінің орынбасары басқарып өзі қарап жатыр. Оқу жаттығулар барысында қалалық қызметтер қыс мезгіліндегі қолайсыз жағдайларға жедел әрекет етуге жоғары дайындықтары бар екендігін көрсетті. Мұны облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов та атап өтті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы Теміртау қаласының коммуналдық қызметкерлері жолды тазалаймыз деп бастары бәлеге қалды. Екі жұмысшы жүріп бара жатқан трактордың шөмішіне мініп алып, жолға құм сепкен. Екі күн бойы жауған сулы қардан көктайғаққа айналған көшелерді ерекше тәсілмен тазалаған жұмысшылар видеоға түсіп қалған. Бейне жазбада қос азаматтың алып техниканың шөмішіне мініп, құм шашқандары байқалып тұр. Жаяу жүргіншілер жолағына жақындаған трактор жүргізушісіне тежегішті басуға тура келді. Кесірінен шөміште болған екі адамның бірі жолға құлап түскен. Ал Теміртау қаласының билік өкілдері трактор жүргізушісін де қызметкерлерді де жұмыстан босатыпты. Жол тазалауды мойнына алған мердігер компанияның басшысына да сөгіс жариялаймыз деп отыр. Өйткені шөміштің ішінде жүріп жұмыс істеген коммуналдық қызметкерлердің әрекеті адам өміріне қауіпті. Егер жүргізуші жолға құлаған адамды көрмей қалғанда басып та кетер еді дейді. Өзге де жаңалықтар жөнінде мамандандырылған ауданаралық облыстық сотта террористік шараларды ұйымдастырды деп айып тағылған теріс ағым өкілдеріне қатысты сот отырысы жалғасуда. Бұл азаматтарға террористік шараларды ұйымдастырды деген айып тағылған. Балқашта террористік шара ұйымдастырды деген теріс ағымның жетегінде кеткен 8 адам ұсталып, олар кінәсін мойындады. Ал біреуі оқиға барысында өзін өзі жарып жіберген. Қазанның 31-де тыңдалым өтіп, қылмыскерлерді соттауға шешім шығарылды. Экстремистік топтың басшысы да өз кінәсін мойындап отыр. Ал қорғаушының айтуынша, топ басшысы өз тобын қатерлі іске бастаған. Дегенмен, айыпкерлердің қылмысын өзі мойындап, тергеу ісіне көмектескені сот отырысында ескерілуі тиіс. Нұр Отан партиясының облыстық филиалында жаңа құрамдағы демократиялық күштер коалициясының кезекті отырысы өтті. Жиында Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған іс-шаралардың облысымызда жүзеге асырылуы және осы жылдар аралығындағы денсаулық сақтау саласындағы жетістіктер талқыланды. Өңірдегі жеке меншік медицинаны дамыту, денсаулық сақтау мекемелерінде корпоративтік басқаруды ендіру мәселелері де жиын мүшелерінің назарынан тыс қалмады. Ілкімді шараға партияның облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Қадиша Оспанова, облыстық мәслихат депутаттары, саяси партиялар жетекшілері, үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысты. Демократиялық күштер коалициясы отырысында біз қарастырылған мәселелерді талқыға салып қана қоймай, тиісті құзыретті мекемелерге де өз ұсыныстарымызды жасаймыз. Яғни жеткен жетістіктерімізбен тоқталып қана қоймай, оны әрі қарай да жетілдіру мәселелерді бірігіп шешуді қолға аламыз.
Қазіргі таңда 41 жекеменшік медициналық мекеме тұрғындарға мемлекетпен кепілдендірілген қызмет көрсетеді. Олар аталмыш нарыққа өздерінің жоғары сапалы технологиясын, біліктілігі жоғары кадрлары мен соңғы үлгідегі құралдарын алып келді. Ержан Нұрлыбаевтың айтуынша, облыста медициналық қызмет аясын кеңейту мақсатында мемлекеттік жекеменшік әріптестік қағидасы жүзеге асуда. Жыл соңында Шахтинск қаласында гемодиализ бөлімшесі, ал Балқаш пен Жезқазған қалаларында офтальмологиялық диагностика бөлімшесі ашылады. 2017 жылы 9 жобаны іске қосу жоспарланған. Оның ішінде халық көп қоныстанған аудандарда емханалар ашу көзделіп отыр. 2 жыл ішінде жобаны жүзеге асыруға 4 миллиард теңге жұмсалмақ. За годы независимости было построено. Тәуелсіздік жылдар ішінде 46 денсаулық сақтау нысандары бой көтерді. Оның ішінде 3 аудандық орталық аурухана, 4 қалалық емхана, облыстық қан тапсыру орталығы, облыстық кардиохирургиялық орталықтың реанимациялық операциялық корпусы, перинаталық орталық ашылды. Ағымдағы жылдың 10 айлық қорытындысы бойынша 27 ауылдық амбулатория қолданысқа беріледі. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасының денсаулық сақтау бағыты бойынша партиялық куратор Арстан Мағзымов проблемалық мәселелерді анықтау, емханалардың қызмет көрсету сапасы, дәрі-дәрмекті рецептсіз бермеуге тыйым салу мәселелері бойынша ақпараттық жұмыстардың өткізілуі бойынша рейд жүргізілетінін айтты. Аталған мәселелердің аймақтық комиссия отырысында қаралып, тиісті органдарға ұсыныстардың берілгеніне тоқталды. Ал облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім басшысы Шахмарал Кабулова биыл аймағымызда тәуелсіздікті мерекелеуге арналған 510 шара өткізу жоспарланғанын айтып отыр. Бүгінгі күнге дейін форумдар, акциялар, дөңгелек үстелдер, семинарлар форматында 211 шара өткізілген. Қазіргі таңда ақпараттық үгіт насихат жұмыстарына баса көңіл аударылуда. Қазір өңірімізде осындай 19 топ жұмыс істеуде. Оның біреуі облыс бойынша, қалған 18-і ауыл аудандарында жұмыс істеуде. Ақпараттық топ жұмысы осы күнге дейін тұрғындармен 4000-ға жуық кездесулер өткізген. Аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарында да мақалалар мен сюжеттер жарық көруде. Отырыс қорытындысында жиынға қатысушылар өз ұсыныстарын айтты. Мәселен, ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған шараларды өткізгенде халықтың барлық санатын неғұрлым көп қамтуға баса назар аудару қажеттілігін ескертті. Сонымен қатар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу бойынша жұмыстарды жалғастыруға кеңес берілді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сәкен Сейфуллин атындағы Қарағанды облыстық қазақ драма театры әлемге атай келе Уильям Шекспирдің «Гамлет» трагедиясын сахнаға алып шықты. Қойылым эксперименті түрде өтті. Ерекшелігі көрермен әдеттегідей залда емес, сахнада отырды. Спектакль режиссері елімізге белгілі театр маманы Қуандық Қасымов. Ақыры даусын естілген соң, жауап берсен, есімдерді мен айтайын. Шекспирдің «Гамлеті» ерекше форматта қойылды. Бұл жолы көрермендер сахнаға қарама-қарсы отырып емес, тура сахнада 120 адамға арналған орынға жайғасты. Бұл спектакльді Қуандық Қасым арнайы Шырайлы Шымкенттен келіп, қазіргі заманға үйлестіріп, сахналағандығын айтып өтті. Біздің қойылатынымыз бүгін жанр трагефарс. Және ол спектакльдің бүгінгі қойылатын ерекшелігі көрерменге жақын датып, қасында отырып, көрермен көзбе-көз актерменен сырласа отырып, жанына әрбір айтылған сөзді қалдырса екен деген ниетте осы Алақан театрына алып шықтық. Қойылымда Гамлет Құран оқып, Офелияны мешітке жібереді. Басты рөлді сомдаушы Дунай Еспаев, осы Сәкен Сейфуллин театрының көркемдік жетекшісі. Оның пікірінше, Шекспирдің барлық шығармалары қай ғасырда болмасын өзекті болып қала береді. Классикалық шығарманың құдіреттілігі. Осыдан 5 ғасыр бұрын жазылғанның өзінде әлі күнге дейін құндылығын жоғалтпайтындығында классикалық шығармалардың. Өйткені оның актуалдылығы қашанда ол сөнбейді. Жай әрбір режиссер оған режиссерлық текст жазады. Полонияның рөлін Мадияр Қойшығарин, ал Офелия мен Гертрудияның рөлдерін Ақбел Манарханова, Саягүл Ташыбекова, Мадина Матова және де Маржан Ануар сомдады. Олардың образы ерекше болды. Ерекшелігі мүмкіндігінше аз декорация қолданып, бар жоғы 8 адам спектакльді қойып шықты. Тағы бір айта кетері, 5 бөліктен тұратын 5 сағатқа арналған туындыны 57 минутқа сыйғызып, көрерменге жеткізді. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымызға алғаш рет Сони атты орангутанг келді. 12 қараша күні мәскеулік Я шагаю по Москве циркі ерекше нөмірлермен қаламыздың бүлдіршіндерін қуантты. Осы жолғы қойылым жылдағыдан өзгеше болды. Мәскеулік цирктің басты кейіпкері Соня. Ол приматтар отрядына жататын тартанаулы маймылдар тобының туысы. 4 жастағы цирк артисінің бұл алғаш рет үлкен сахнаға шығуы. Жаттықтырушысының сөзінше Соня құшақтасқанды ұнатады екен. Маймылмен жұмыс істегеніне бір жылдай болса да, Владимир Сапрыгин Соняны өз баласындай көріп кеткен. Ресейдің еңбек сіңірген қайраткері аталмыш орангутангқа болашақта үлкен жоспар бар екен айтты. Маймылдың бұл түрімен жұмыс істеу үшін көп шыдамдылық пен мейірімділік қажет. Әрине, Соняны үйрету барысында сан түрлі қиындықтар болды. Бірақ уақыт өте келе жұмысым жеңілдей бастады. Соняны бізге Оман мемлекетінің шейхі тарту еткен болатын. Жалпы мен осы салада қызмет еткеніме биыл 37 жыл толады. Күлкілі клоундардың әзілдері мен акробаттардың қиын нөмірлері ақылды қаздар мен маймылдар. Мәскеулік цирк бағдарламасын дәм тұзын келтірді. Я шагаю по Москве атты цирк Қарағанды қаласының манежінде өнер көрсету бірінші рет емес. Бірақ осы жылғы бағдарлама әдеттегісінен ерекше. Ғажайып қойылымдармен көрермендерді сыйқыр әлеміне жетелеген мәскеулік цирк кішкенті бүлдіршіндердің көңілінен шыққан секілді. Маған клоундарым ұнады. Ол өте күлкілі. Маймылдардың қойылымы ұнады. Олар жүгіріп күшті өнер көрсетті. Маған бүгін циркта маймыл ойнады. Сонымен қатар ауа гимнастары мен жонглерлар қарағандылықтар алдында өнер көрсеткен болатын. Аталмыш цирк қаламызда 90 айының 4-не дейін өткізіледі. Көремдеушілерге қойылымдар аптаның әр демалыс күндері сағат 4-те басталады. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Жеңілістер сериясына жолыққан Сарыарқа командасының кезекті кездесуде жолы болды. Жоғарғы хоккей лигасы аясында Волжск қаласының Ариада НХ құрамасына қарсы айдынға шыққан жерлестеріміз 3-0 есебімен жеңіске жетті. Қарағандылық ұжымының бас жаттықтырушысы бұл жеңістің команда ойыншылары үшін психологиялық тұрғыда аса қажет болғандығын айтты. Соңғы үш ойында қатарынан жеңіліске ұшыраған арқалық ұжым үшін бұл күнгі нәтиже маңызды еді. Төреші ысқырғы кездесудің екінші бөлігі және Сарыарқа командасы алғашқы шайбаға қол жеткізді. Есепті ашқан қарағандылық клубтың жаңа ойыншысы Дмитрий Орлов. Арада жарты сағат өткеннен кейін есеп айырмасы еселене түсті. Екінші нәтижелі соққының авторы Антон Сагадеев болды. Көп ұзамай қарағандылық команданың шабуылшысы Данил Ердаков қонақтардың қақпасына кезекті шайбаны кіргізіп, таблодағы көрсеткішті 3-0 жеткізді. Төрешінің соңғы сықырғы қонақтардың 8-ші жеңілісін тіркеді. Осы ойынға жақсы дайындықпен келген болатынбыз, бірақ кейбір ойыншылардың кездесу барысында күш әлеуеттері жетпей жатты. Әсіресе ойынның екінші бөлігі біз үшін қиынға соқты. Осылайша біз кезекті рет жеңіліс таптық. Ал Сарыарқа командасының бас жаттықтырушысы Вадим Ипанчинцевтің көңіл-күйі әлдеқайда көтеріңкі болды. Бізге бүгінгі жеңіс ауадай қажет болатын, енді кішігірім демалыстан кейін Торпедо командасымен кездесетін боламыз. Осы ойынға барынша дайындалып жатырмыз. Бүгінгі ойында әдемі өткізбесек те, бастысы 3-0 есебімен жеңіске жеттік. Алда Сарыарқа жанкүйерлері қазақстандық дербиді тамашалады. 20 қараша күні қарағандылық команда Өскеменде шығыс қазақстандық Торпедомен кездесіп, күш сынасып көрмек. Айнұр Бекжанқызы, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.